Бізді толтырып әкеп қойыпсың ғой, не істейін деп жатсың? Келінімнің баласының бесік тойына осылай бомбонеркилар жасаймыз деп қызымыз екеуміз базарға қарай шығып кеттік. Базардан осылай толтырып альпенгольдтың неше түрлісін алып келдім ғой. И сразу пакеттен төгіп бомбонеркилардың сыртын жасауға кірісіп кеттім. По идее, өзімнің идеямен жасайын деп жатырмын, енді бағалап кетіңіздер. И жолдасым мектепте жұмыс жасайды, соған айттым осындай мәди бесік той дегенді шығарып кел деп. Өзім ноутбукпен жасап жібердім да осылай жолдасыма, и сразу осылай 43 штугын шығарып келді. И базардан тойбастар сататын жерден осындай үкілер алып келген болатынмын. Олардың барлығын қырқып дайындап қойдым. Мә, сен осындай тойбастар істейтін болып кеттің бе не? Я примерно өзімнің идеямен осындай тойбастар шықты. Қалай, сіздерге ұнады ма? Шашып төгіп бітірді ғой әйтеуір. Я мына жақта дейтін 43 штукты осылай дайындап қойдым. Клейім де таусылды оның арасында. Я, мені де тауысты. Идеяң мықты екен, ай позитив. Рахмет за комплимент дедім да кухняға қарай келдім. Енді бұл жақта пирожныйлар жасап бастау керек. 3 түрлі пирожный жасайтын боламын. Капкейк, сметаник и вупи-пай. Соның заттарын барлығы барып алып келдім. Осындай клубнай алдым, май алдым, Қазақстан шоколад, сливки, барлық креміне қосатын заттарын барып алып келген болатынмын. Тағы бір нәрсе жасауға кірісті ғой. Танчо, манчо, тірісіңдер ма? Я бүгін көп пирог торт жасайды, қарап отырыңдар. Біз тап-таза болып тұрмыз, қазір кір-кір боламыз десе, я. Сөйлейтін ыдыстарым сағынып қалған жарса, мына жақта капкейктің начинкасын дайындап пісіруге уже барлығын құйып жатырмын. Мә, нешеусіңдер, балалап кетіпсіңдер ғой. Жаңа ғана пустой сияқты едік, не құйып тастады ішімізге? Енді сендер пустой тұру үшін алып келген жоқпыз ғой дедім, қалғандарының ішінің барлығына осылай начинкасын құйып шықтым. И бұлардың піскенде осылай духовкаға пісіруге жібердім. Одан ары қарай кремін жасауға кірісе берейін дедім. Аппақ қып көпіршітіп не істеп жатыр мынау? Ай, сендердің беттеріңе құятын осындай әп-әдемі крем жасадым ғой, қараңдаршы, осылай гүл болып шығады. Осындай сұлу капкейк болдық қой біз. Клубникамыз қайда үстіміздегі? Мені жейін деп жатыр мынаның қызы. Бар клубникаларын көп қып алғанбыз ғой деп осылардың үстіне біреуден қойып шықтым. Біз осындай сұлу болу керек едік қой. Так, енді вупи пирожныйына кірісейік, менімен бірге болыңыздар. Ал екінші части жіберіп алмай қарап отырыңдар, осы пирогтарды күшті қып жасайтын боламыз.